Қайырлы күн, бүгін кішігірім пицца немесе таңғы асқа керемет идея. 5 минутта дайын болатын кішігірім таңғы асқа идеяны жасап көріңіздер. Балаларыңызға және үйдегілеріңізге ұнайтынына сенімдімін. Жұмсақ, дәмді, керемет болып шығады. Ол үшін бізге үйдегі бар заттар және қол жетімді заттар ғана қажет. Сосиска, 4 дана жұмыртқа, сыр, татымына қарай тұз, бұрыш және үйде қалып қойған кез келген нанды пайдалансаңыздар болады. Яғни бізде астан кейін кішігірім тілім нандар қалып қояды. Сол нандарды ысырап қылып тастамай бір жерге жинасаңыздар, сол нандар арқылы осындай керемет таңғы ас немесе кішігірім пицца даярлауға болады. Алдымен нанымызды осылай төртбұрыш тығып турап аламыз, немесе қолмен үзіп алсаңыздар да болады. 4 дана жұмыртқаға татымына қарай тұз, бұрыш салып, жақсылап араластырамыз. Араласқан массаның үстіне туралған осындай сосискаларымызды салып, жақсылап араластырып, бір шетке қойып қоямыз. Одан кейін қызып тұрған тапаның үстіне сары май немесе кез келген майды салып, жаңағы туралған төртбұрышты нандарды салып, сол майға аздап қызартып қуырып аламыз. Қуырып алынған нанды дайын болған жұмыртқаның үстіне қосып, жақсылап араластырамыз. Одан кейін газға табамызды қойып, үстіне сұйық майды құйып, қыздырып аламыз да, дайын болған массаны сол табаның үстіне қойып, жақсылап жайып тегістеп, бетін жауып 2-3 минутқа қоямыз. 2-3 минуттан кейін бетін ашып, келесі бетіне аударамыз. Яғни қақпақ арқылы келесі бетіне аударып, үстіне аздаған кетчуп немесе томат жақсаңыздар да болады. Бетіне жағып, кетчуптың үстіне туралған сырды сеуіп, 2 минутқа бетін жауып қоямыз. Осымен біздің 5 минуттық таңғы асымыз дайын болды. Міндетті түрде жасап көріңіздер, сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Айкони Фудқа тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ас болсын!